Бұл ұлы бабамыз сөз мүлкінің сұлтаны әлишер науаидің туылғанына 582 жыл болған болса шайыр тарихшы мемлекеттік іскер тәжірибелі сәркарда бабурилер династиясының тикарын салушы захриддин Мухаммед бабурдың 540 жылығы. бұл сәнелер әр жылы елімізде әдебиет һәм ағартушылық байрамы спатында жоқары дәрежеде белгіленуі дәстүрге айналған бабаларымыз шығармалары арадан неше ғасырлар өтсе де өз қадірін жоғалтқан емес әдебиет шайдалары арасында бабамыз шығармаларын тереңірек үйрену іздертілеу бойынша алып барылып атырған жұмыслар республикалық көлемдегі әнжумаллардың өткерілуі гәпіміздің дәлелі хабаршымыз ұсындай ләжылар мысалында пікірімізді дауам еттіреді Мағлыматларға қарағанда алымлардың исоплап шығуы бойынша пушкин өз шығармаларында жиырма бір асыла бірін бірі қайталамайтұғын сөздер қолланған болса шекспир жиырма мың сөз сервантес 18 000, ал алишер Науай болса 1 миллион 378 660 сөз қолланған. Сонлықтан да біз алишер Науайыны сөздер ері деп атайтұғын болсақ захридден мұхаммед бабурды өз дөретпелері арқалы халықтың көңілінен терең орын алған елді басқарудың сырларын мирас етіп қалдырған тәжірибелі саркарда ел жұрт топырағын қорғау отанды көздің қарашығындай сақлаудай базилетлерді қалдырып кеткен инсан сипатында қадірлейміз бұл ұлы тұлғалардың шығармаларында сөздің хақиқи сиқырын құдіретін көреміз бұл тек қана өзбек әдебиетінің классик уәкілері емес ал бүткіл орайлық қазиая бүткіл дүние халықтарының классиктері десек алжаспаймыз себебі діни тәлимат дикарында суфизм тасауф дикарында өзінің әдебиетін рауаждандырған мысалы алишер науаидің абаи шығармасы кімнің захриддин мұхаммад бабурдың итхади шығармасы сяи бабур нама шығармаларының қайсысын алып қарасақ та бұлардың дикарында ислам тәлиматы тұрады бабұрдың дүретушілігі алишер науаидің дүретушілігі тек қана өзбек әдебиетінде емес л қарақалпақ әдебиетінде да жаһан әдебиетінде өзінің айрықша орнына ие ал енді біздің қарақалпақ классиктеріміз бердақ әжнияз күнқожа зенжыраудың дүретушілігінде де әм оннан кейінгі классиктеріміздің дүретушілігінде де осы алишер науаидің бабұрдың жолында шығарма дүреткен шайырларымыз көп сол Reese... қараалпақ әдебиятында қызмет көрсеткен қарақалпақ әдебиятынің тарихи жолында белгілі өзінің үлесін қосқан көптеген шайырларымыз ам жазушыларымыз сол бабұрдың алишер науаидің шығармаларынан бір дүретушілік түрткі алғандығы сезіліп тұрады соның үшhін бұл шығармалар біздер үшін бір туысқан халықтың емес ал өзіміздің халқымыздың әдеби мирас сипатында үйренеді әженяз атындағы нөкс мемлекеттік педагогикалық институтында өткерілген ұмытылмас тұлғалар атамасында іліми әмели әнжуман бабаларымыздың өмір жолын дөретпелерін келешек әулеттің қалбіне сіңдіруде ахметі болды олардың бетакрар дөретпесін үйрену мәселелеріне бағыштанған әнжуманда шайыр жазушылар ілімпазлар бұл тұлғалардың шығармаларында інсан қадірін сөз етуші идеялар оның туысқан халықлары әдебиетінде тұтқан орны үйренілуі бойынша сөз етті. Бұл әдіплер әжуады ә, бүгін ғам, bundan 500 yillardan keyin ham so'nmaydigan o'rganilaveradigan ijodkorlar sirasiga kiradi zero navoiy hamsanaviy sifatida turkiy til ravnaqiga katta buyuk bir hissa qo'shgan adib sifatida bizning ko'z o'ngimizda gavdalansa yosh avlodga namuna bo'ladigan bo'lsa zahiriddin muhammad bobur qomusiy olim sifatida ensiklopedik bir ahamiyatga ega bo'lgan asarlar nuqtai nazardan ham barcha jabhada o'rnak bo'la oladi zero boburni biz nafaqat shoir sifatida tarixchi sifatida ham boburnomadagi asarlar manbalar nuqtai nazaridan kelib chiqib geograf sifatida ham botanik sifatida ham mohir lashkar lashkarbosi sifatida ham jasorat bir namuna sifatida ham ko'ramiz zero boburnoma o'sha davr haqida o'sha davrda ham bobur davrida ham bugungi kunda ham bundan keyingi davrda ham biz uchun o'rganilishi kerak bo'lgan bitmas tuganmas bir xazina vazifasini bajaradi